Балалар, бүгінгі әдебиеттік оқу пәнінен өтетін тақырыбымыз суды қалай ішеді. Ең алдымен суға қатысты 5 сөзді есімізге түсірейік. Су тұщы, сұйық, сусын, мөлдір, иіссіз болады. Балалар, назарымызды жаңа сабаққа аударайық. Жануарлар суды қалай ішеді? Мұқият тыңдап аламыз. Жылқы жан-жағына елеңдеп, үзіп-үзіп ішеді. Тұнық суға тереңдеп, жүзіп-жүзіп ішеді. Себебі не сондағы? Тым талғампаз болғаны. Қой бас алмастан сіміріп, демде қанып қалады. Томпаң-томпаң жүгіріп, өріске ұзап барады. Себебі не сондағы? Адал момын болғаны. Түйе ұзын мойнын қашыққа бұрып тұрып ішеді. Асық мейлің асықпа, тұрып-тұрып ішеді. Себебі не сондағы? Сабырлы нық болғаны. Ешкі қойлар менен таласып, ұйықтасып ішеді. Әркімге бір жанасып, тиіп қашып ішеді. Себебі не сондағы? Ұшып қонба болғаны. Сиыр қара мұның айласын байқап-байқап ішеді. Шаңырақ мүйізді басын шайқап-шайқап ішеді. Себебі не сондағы? Сәл мазаңдау болғаны. Ит шашыратып, шығындап, жалап-жалап ішеді. Жан-жағына ырылдап, қарап-қарап ішеді. Себебі не сондағы? Тым қызғаншақ болғаны. Мысық көзін жұмып, күлкірсіп, жалап-жалап ішеді. Бәрін өзі білгірсіп, санап-санап ішеді. Себебі не сондағы? Сонша сараң болғаны. Балалар, енді бұл сөздердегі сөздерге назар аударайық. Сіміріп, тоқтамастан ішу деген мағынаны білдіреді. Ұшып қону, ұшқалақ деген мағынаны білдіреді. Келесі тапсырма. Сұрақтарға жауап береміз. Бірінші сұрақ. Өлең қалай аталады? Екінші сұрақ. Өлеңде неше жануар берілген? Үшінші сұрақ. Жылқы сүтінен алынатын қышқыл сүт өнімі. Төртінші сұрақ. Жануарлар қалай су ішеді? Өлеңнің авторын жаз. Бесінші сұрақ. Қара мұның айласын байқап-байқап ішеді. Шаңырақ мүйізді басын шайқап-шайқап ішеді. Себебі не сондағы? Сәл мазаңдау болғаны. Бұл қай жануар туралы айтылған? Сұрақтарға жауапты дәптерімізге жазамыз. Сәттілік тілеймін, балалар.